России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Путиннің еткен арзесі. Рия яңылықлар білдіре таған кепті Россия президенті Владимир Путин еткен арзесіне көре, Россия Федерациясының конституциясыма келісті болып, 2024 ел яңы болжалға сайланбаға ықтиярлы болып қалады. Ем сол зат, бізім елімізде ішкі политикалық әлілердің бір еріққа әкелмеге болаяқ. Конституциямын келісі болып, яңы болжалға мен сайланмаға болаяқ бан. Тек солы етек бімі, яды ең ба, мен өзіме әлі қарар алған ең бан. Тек ықтияр барлығы көп егі зат ақында білдіреді. Оны заман өзі келегенді көрсетер деп ашқыландыруын етіп алған. Дағыстанда Бірлік Россияма гражданларды қабыл етудің декадасы ашылған. Бірлік Россия партиясының регионалық ямағат қабыл етуінде Дағыстан басы Сергей Меликов гражданларды қабыл етіп алуын өткірген болып шығады. Ол өзі Бірлік Россия партиясының Дағыстан регионалық бөлігінің секретары болады. Айтып озайық, 10 декабрге дейін партия туғалы 20 елгіна бағыстанып, гражданларды қабыл ету декадасы болып тұрая. Махашқаладағы Астемиров атындағы көп шарлақлы үйдің яшаушылар атларынан көп балалы ана Диана Ахмедова үйге янасқан ерін игі оңайлы етпеге тілегін салған. Сергей Меликов өз яғынан 25 декабрге дейін қасында олтырған Махашқала мері Салманда Даевке ерді оңайлы етпеге тапшыруында берген. Ададаев болса, еріне еткерегін білдіріп алған. Адемлер разы болсынлар, ембірлік партиядың 20 еллік юбилейін гражданлар естілерінде сақласынлар деп тапшыруын етіп алған. Сөзін тамамлай келе ол, келген гражданлар саны оныға юқ болғаны, бәрінің дітілеклері еріне етпеге ем толтырмаға керегін ашландырып алған. Бірлік Россия партиясының ағзаларын құтлау. Абдулпатах Амирханов Бірлік Россия ағзаларын партияның 20 еллігі мандилы кепті құтлаған, ем онда бұлай деп айтылады. Сыйлы Бірлік Россия политикалық партиясының ағзалары, ем оны яқлаушылары. Сізді 20 еллігі юбилеймен ақ жүрегімнен құтлайман. Өткен 20 ел ішінде Бірлік Россия партиясы аяқ үстіне тұрудың простой жолын өтпеді. Политикалық партия есабында елімізде сыйда қазанды. Ем ол өзіне яваплық алып болады, ем түрлі әлдерде мәнелі қарарларынды алып бажарады. Оны бізім гражданлар аңлайдылар, ем өткен сайлауларда оны тұта тағанларында көрсеттілер. А біз айтпаға боламыз, Бірлік Россия партиясы, өкіметлік властының бәрі де органларыман, ем республикадың өз-өзіне жетекшілік етулерімен ортақ тіл тапты, өрмет қазанды. Партийшілер міллет проектін шешуде, игі кепте қатнасадылар. Бәрі де игі бастауларда Бірлік партия ағзаларына үстінлік жорайман деп өзінің сөзін тамамлайды. Өткен сәлі күн 30 ноябрьде Ноғай район орталығы теректі мектептегі культура үйінде халқымыз арасында аты кеңге айылған Россия Язушылар Союзының ағзасы, белгілі Ноғай шайыры, көшірушісі ем публицисті Мұрат Әлібек ұлы Авезовтың туғанлы 70 елына бағысланған юбилей шарасы болып өтті. Өзінің өмірінің 50 елігін Мұрат Авезов адабиятқа бағыстап келеатыр. Ноғай халқы автордың «Айтыс», «Масақлар», «Алма тереклерді алтын масақлары» деген кітаплерін сүйіп алғанлар, ем сүйіпті оқыдылар. Оның ятлауларын, дестанларын, хабарларын қалай мектепте балалар, солай оқ, жоғары оқу ошақларында студенттер оқыдылар, ем үйкен разылық аладылар. А композиторлар оның сөздеріні әлеметтерларын язадылар. Ем біз оларды естіп келеміз. Мұратта әлі де күш ем ұмтылыс адабиятқа бар, ем бізді тағы да игі асарларымыз сүйіндірегіне сенеміз. Оға саулық, адабиат жолында биіктілер сағынамыз, мерекен қайырлы болсын деп айтып озбаға сүйеміз. Біз соңғы хабарларды бердік.